қазақстанның қарулы күштері ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымына кіретін елдердің аумағына бармайды бұл жайында қазақстанның қорғаныс министрі руслан жақсылықов тілшілердің сұрағына мәжілістің дәлізінде жауап берген еді өздеріңізге мәлім әлеуметтік желілерде қазақ әскері қақтығыс аймақтарына баруы мүмкін деген қауесет тарап жатыр қорғаныс министрі осы мәселеге қатысты жауап берді әлеуметтік желеде қазақстандық сарбаздар ұжымды қауіпсіздік шарт ұйымына мүше ел ретінде украина мен ресей шекарасына жіберілу мүмкін деген ақпарат тарап жатыр осыған қатысты тілшілер қорғаныс министріне сұрақ қойған еді министр жақсылықы қазақстанның қарулы күштері ұжымды қауіпсіздік шарт туралы ұйымына мүше елдердің аумағына бармайтынын бар кесіп айтты я вам поясняю қорғаныс министрі ретінде қазақстан республикасының қарулы күштері еліміздің аумағында тұрғанынан толық сеніммен жариялаймын біз бітімгершілік миссияларын тек біркен ұлттар ұйымы бағытында ғана асырамыз ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы елдер аумағына әскер жібермейміз және мұндай жоспар жоқ біз ешқайда бармаймыз еске сала кетейік бұл сұрақты депутаттар да көтерген болатын мәжіліс ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының күштеріне қатысты келісімді ратификациялау туралы тиісті үш заң жобасын қарап қабылдағанды осы құжатты талқылау барысында халық қалаулары да әлемде геосаяси ахуал күшейіп көршілес елдерде қақтығыс орын жатқанда қазақстанның бітімгершілік күштері айтулы ұйымға мүше сол аймақтарға жіберілуі мүмкін бе деген мәселеді көтерген еді еске сала кетейік қорғаныс министрі орынбасары сұлтан камалидинов қажеттілік туындап жатса бұл шешімді парламент қабылдайды деп жауап қатқанды бұған дейін де өткен жылы еліміздің сыртқы істер министрлігі ресей украина қақтығыс аймағына ұжымдық қауіпсіздік шарт туралы қатысуы күн тәртібінде тұрмағанын мәлімдеді әселім қалкен ахмедияр ілиясов тдк қырық астанадан